Ей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Балабатыр. Бүгінгі видеода, достар, басқа бергіш чит туралы айтатын боламыз. Иә, не үшін чит туралы видео шығарып кеттім десеңіздер, бәрі жазып жатыр: мынаусы да істемеді, анаусы да істемеді деп. Енді бұл тағы да бір басқа версиясына, короче, андроидтың. Бұл да басқа бергіш, тура аналар сияқты, бірақ нелер ғой, сәл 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 пәл өзгеше ғой. Әркімде әртүрлі не ғой, версия, сол үшін істелмей жатыр көбісінде. Соған орай сіздерге арнап тауып келген видеом ғой. Енді видео ұнаса, лайк басасыздар деген ойдамыз, каналға подписаться етіңіздер. Айтпақшы, достар, стрим неге түсірмей кеттіңдер десеңіздер, мың, короче, Ютуб мынандай қойып тастапты: 1000 подписчикке жетпейінше, 1000 подписчикке жетпейінше стрим түсірмейсің. Стрим түсірмейсің дегенде, телефонмен стрим түсірмейсің да. Короче, тәте телефонмен түсіргісі келеді, сондай, короче, жаман да, жаман да, айбай, жаман да. Ой, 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 бұ да басқа бергішсіңдер. Айтпақшы, достар, кімге аккаунт керек, жазыңыздар. Біз гильдиядағы барлық аккаунттарды сатып жатырмық. Соған сіздердің бағаларыңызға орай аккаунт тауып береміз. ВК описанияда. Бұл, достар, иә, бұл біздің видеомыз емес, описанияда тұрады бұл видеоның оригинал несі, короче, ссылкасы. Басқа бергіште бар, барлық бар. Қарасаң, жеп шеттен кетіп тиіп жатыр ғой. Бір жабып алдың ба, болды ғой, болды ғой, басқа бергішсің ғой. Айтпақшы, достар, банға кетіп қалып жүрсеңіздер, бізден емес ол. И бот аккаунтпен қызық үшін ойнап көрсеңіздер, әшейін боттар аккаунт, ботский аккаунтпен или кішкентай інілеріңе істеп беріңдер ғой, айырып жүрсін. Қараңыздар, достар, өйстіп өйстіп бастарына беріп кете бересің, беріп кете бересің. Уақыт жоқ қой, уақыт жоқ қой просто. Кімге ұнады чит, лайк басып кетіңіздер, комментарийға жазыңыздар, істесе, істемеді деп, істесе, істеді, істемесе, істемеді деп. Тағы да тауып беремін, достар, сіздерге чит, қорықпаңыздар. Менде не деген читтердің көкесі бар, читтар жетеді менде, достар. Ереке стрим деген арнаны, соны 1000 подписчикке жеткізгеннен кейін ғана стрим басталады, достар. Алмазға турик ойнаймыз. 1000 подписчикке жеткізіп тастайықшы, өтініш, достар. Бүгін қаншасы өзі? Иә, достар, қараңыздаршы, басқа бергішпіз ғой. Так, уақыт жоқ қой, мүлде уақыт жоқ қой. Лайк басып отырмын, неғып қарап отырсың, е, комментарий жазып отырсың? Иә, абайлаң, достар, банға кетіп қалып жүрмеңдер. бір ініңе, қарындасыңа сондай қылып бермесең. Айбай, айым бұқады. Не өшіріп жатыр ғой, не өшіріп жатырық деймін да. Өзіміз басып жатқанымызды өзіміз түсінбей тұрмық қой. Тек басқа бергішсіңдер ғой. Так, достар, уақыт жоқ қой просто. Ал, достар, видео ұнаса, каналға жазылып, Ерке стримға да жазылып, лайк басып, комментарийға жазып кетіңіздер. Істеді ма, істемеді ма, онда да жазыңыздар. Басқа бергіштер, ал айырыңыздар, читті айырыңыздар. Тука, салам алейкум, алейкум ассалам. Қош, сау болыңыздар, басқа бергіштер.